Екібастұздағы мамандарды қайта даярлайтын республикалық кәсіби оқу орталығы шала шарып салынған. Яғни сметалық жобалау құжаттары дайындалмай жатып-ақ оқу ғимаратының іргетасы көтерілген. Сөйтіп республикалық бюджеттен 4,5 миллиард теңге бөлінген оқу ғимараты сақалды құрылысқа айналып 4 жылда әупіріммен аяқталды. Бірақ қуырдақтың көкесі енді көріне бастады. Астана құрылыс архитектуралық бақылау комитеті ғимаратты қайта бұзу керек немесе ұзына бойына мызғымайтындай тірек орнату керек деген шешім қабылдаған. Бұдан басқа дренаждық жүйе салу қажет. Өйткені салмақ түсетін негізгі бағандар отырып барады. Ал жертөле суға толып тұр. Қазір бұл жұмыстарды жобалау құжаты Алматыға жіберілді. Яғни бюджеттен қосымша 150 миллион теңге қаражат бөлу қажет. Бір қызығы, оқу орталығы салынған жер телімі әлі күнге дейін рәсімделмеген. Дерекке қарағанда, құжат дайындап, заңдастыру жұмыстарына жақында ғана қамауға алынған білім министрінің орынбасары жауапты болыпты. Құрылыс кезінде бірнеше мердігер компаниялар ауысқан. 700 орындық оқу орталығы негізінен еліміздің отын энергетика саласына мамандар даярлауға арналған. Енді оның қашан ашылары белгісіз. Февраль месяце Ақпан айында ғимарат астын тұтастай су алып кетті. Ол суды сыртқа шығарып, жертөлені бетонмен сылап тастадық. Гидроизоляция жасадық. Нәтижесі шамалы. Бағандарды айналдыра темірден тіреуіштер орнаттық. Болатын емес. Енді демонтаж жасауға жіберілген жобаға сәйкес құрылысты қайта бастайтын шығармыз. Басқа амал жоқ.